Құнанбай батыр қорымның белгісін қою бұл. Бұл қорымда жаңада айтып кетті 31 құсауына ерген сарбаздар жатыр. Бұл жерде Ақтасын Қарагерей ұруынан палуан Қарғажан қаңлы бес қару өнер иесі болған екен. Содан кейін төбе деп аталады. Тағы бір аты Шірікбай дейді, арғын. Бұл кісі жылқара күшік көтеріп шыққан және бес таңбаны меңгерген тарихшы болған. Бес таңба кітабын біздің ата тегіміздің шежіресі бес таңба болады. Содан кейінгі Қалижан Қоңырат тек мынау недегі таразда жатқан Тектұрмас әулемен туысқан, яғни сол кісінің ұрпақтары болып келе ме, сондай болып келеді. Содан кейінгі Торғайбек Найман үкілі ұрайым менен туысқан, домбырашы болған. Бұл кісіде сөзге шешен ділмәр екен. Сосын Сарқыт деген кісі жатыр, Ескелді бимен туысқан, мерген болған, ат үстінен дескен. Енді Ескелді би қайыруда бұл кісіде Сарқытта болған. Әсержан Қарагерей Қабанбай батырмен аталас, қылыш найза шоқпардың шебері болған екен. Бейімбет Кіші жүз Байұлынан. Енді мен енді оны терең сұратқан жоқпын, әрі қарай Байұл дегенсін қоя қойдық. Көз қырағы шолғыншы, ізге жүрсі, сосын жеңінен кездігін тастамаған екен. Сондай бір ол да бір қасиет қой енді. Сонан кейінгі Ерназар, Пірназар, Дулат дәулет иесі болған, қызыр қонған кісі болған. Осы мына соғысқа көп қаражат берген сондай кісі болған екен. Сосын және өзі жауырын жерге тимеген палуан болған екен. Сосын Шілік Сунақ өзі апайтөс бір түйені өзі көтеріп кететін сондай алып кететін сондай қару иесі болған. Бұл енді мына недегі жаңаорғандағы Сунақтар менен байланысты жағынан мынау Арыстан бабамыздың ұрпақтары болып келеді. Тоқтасын Найман Қарагерей бұл кісі әскери өнер соғыс шебері болған, айла тәсілі мол болған, қырағы көз, сосын мына оң жұдырығы үлкен болған дейді. Ол енді оң жұдырығы ерекше болған, сол оң жұдырық тиген нені ешқандай да жаңағы бос жібермеген дейді да, сондай зілді болған дейді, өліп кеткен. Құрал қырғыз ұрынан, қырғыз деген ұры бар, біз қазақта оны көбісі таниды. Бұл кісі енді бұл кісіде Жүніс пайғамбарлық қасиет болған. Жүніс пайғамбарымыздың қасиеті, қазір Жүніс пайғамбар мына Жапония елінде жатыр ғой, яғни тоны көк білетін қахан дейді. Көкпен байланысты хабар алушы болған, сондай аян уақи алатын болған. Сонан кейінгі Дәмежан деген Қыпшақтың батыр қызы дейді. Бұл күші қайраты тасыған, еркектермен де күресіп еркектердің жауырын жерге тигізеді деген сондай мықты батыр қыз болған. Жаңбыршы Найман Қарагерей бұл кісі шипагер болған, көбінесе мына аттар деймін, соғыста жараланған аттар деймін деген жара таңып тез сауықтыратын болғанда. Тілеген деген кісі жатыр, арғын киесі киік болған дейді да. Енді ол киесі киік марал ишандармен байланысты сондай әулиелі болған кісі, бір жағынан домбырашы екен. Арқауат менен сұрайды да, мына төреден кім бар дейді. Арқауат деген кісі мінекей тобықты соғыс өнерінің шебері болған, арқасын түгі болған бір ерекше бір сондай қасиеті болған. Яғни Шыңғысхан аталарымызбен байланысты бұл кісі, солардың ұрпақтары болып келеді. Шаймерден арғын көкжал қасқыр киесі болған, яғни өте жүректі кісі болғанда, сосын айлакер, көп нәрсені алыстан сезіп қояды, сондай кісі болған. Шаймерден айтқан дәл келетін дейді, дуалауы қасиеті болған. Сосын құпия сырлар танушы дейді. Қазір мысалы бізде табиғатта неше түрлі белгілер біледі, Алланың ол үні ғой, сөзі. Сол сөздерді тануға да адамда ол ерекше бір қасиет болу керек, қандай бір белгімен байланысты. Соныңен Үкібай деген кісі, Ақтөбеде Дерісәл деген әулие бар, сол Дерісәл әулиеден туысқан кісі болады Үкібай. Бұл кісі білекті батыр болған, 15 жаста қаза болған. Яғни бұл кездерде өте жастай соғысқа қатысқан ғой, 15 жаста қаза болған екен. Таскескен деген кісі, арғын атығай сөзге шебер болған және қылыштасу өнерін жетік меңгерген екен. Ат үстінде қылыштасудан жақсы өнерлі болған. Дүрия Жалайыр бұл енді үкілі қыз дейді, ат үстінен қаруды жетік меңгерген Жалайырдың қызы болады. Ерназар шапырашты жас жігіт дейді, палуан, қару өнерінің шебері, қылыштасуды жетік меңгерген дейді. Жәпек кіші жүздің батыры Күнгейден дейді. Енді ол Күнгей
дүңгі қандай екенін оны зерттеп көру керек. Тарихшылар біледі, жауырыны қақпақтай, жұдырығы тигенді оңдырмаған дейді. Ана қондай күш иесі қазіргі айтқанда боксер дейді ғой. Сондайдың тегі бокстың бір жоғары жүйесін меңгерген. Бибіжар Найман жезтаңда әнші, домбырашы болған, әрі садақшы болған. Жалпы қазақта өте асқан шебер садақ киінген 21 әйел болған екен садақшы. Осындай батырлардың маңында, хандардың маңында олар мына күзетшілік қызмет атқарғанда, өйткені атқан қалт жібермеген, өте шебер садақ киінген. Сондай бибіжар садақты болған Найман Себелек Уақ руынан, мына Уақ деген арғынмен аталас болып келеді. Уақ руынан соғыс өнерімен айла тәсілін жетік меңгерген. Дейді Тұмар деген бұлда анамыз арғын садақшы, және бұл анамыз өзі әйел заты болса да, мына бұғалықты өте жетік меңгерген. Жауды артынан келіп, бұғалық тастап, кез келген батырды соны түсіріп кететін болғанда, жерге түсіріп кететін соны шебер болған. Сосын қалғандары әйтеуір шауып кете береді ғой. Марғұлан арғын бұл қылыш тасу өнерін шебер болған. Осы мінекей 31 Қабанбай батырдың маңында бірге соғысқан сарбаздары, яғни Абылай хан атамыз сарбаздары кезінде осы Аңырақай соғысына қатысқан, қаншама қан төккен. Бұл жерде енді жастарын сұраған жоқпыз. Өткенде Абылай хан атамыз басындағы жастарын қойдық, 15 жасар, 14 жасар сұрақтар туып жатыр да қалай деп. Ол кездегі 14 жасар біздің бозбалалар, жас балалар біздің қазіргі осы 30-40-тағынан әлдеқайда ақылды болған, әлдеқайда отаншыл, әлдеқайда батыр жүректі болған. Сондықтан оған таңғалу болмайды. Ерте соғысқа қатысқан. Бұл жерде енді 32-ші Тоқан батыр деп есім қойыпты, тасын аузына көрсетті ғой. Маған енді түскенде Тоқсаба деп түсті. Тоқсаба батыр дейді. Яғни осындай екі аты болуы мүмкін. Тоқсаба батыр деп Қабанбай батырдың тікелей ұрпағы, кейіннен жерленген, өзінің әкесінің қай жерге жерленгенін білгеннен кейін сол әкесінің қасына алдына жерлеткен шамасы. Ана кесене тұрғызғанның өзі маңы бар. Енді біз қазір аманат бойынша бұл Қабанбай батырдың қорымын мінекей аштық, деректерін қойдық. Осы жерден мына жерге алаңқай, бұл жерден осы жерден Құран оқылады. Енді дәрет алатын жерде оны реттеріміз. Құран оқылады, Құран оқылып барып мына жерде жатқан мынау қорымдар бәрі. Қай жерде кімнің жатқаны әзірге белгісіз. Жеке-жеке осы кісілердің атыменен әлі бастарына белгі қою бұл атау жолының міндеті. Осыдан біз Құран оқып өтіп, әрі қарай ана қазір көпір салып қойдық, көпірменен жоғарыға шығып, Тоқсаба батырға Құран оқып, Қабанбай батырдың басында зікір оқылады. Осы зираттың амалын жасаймыз. Соныменен енді Қабанбай батырдың зираттаудың есігі ашылды. Кімге аян мен жетелейді, біреулерге бір әйтеуір бір өздерінің бір келсем деген арманы бар шығар. Соған Қабанбай батырдың аманаты, кімде кім тақуалықпен, тазалықпен келетін болса, Алла Тағаладан сол керегін сұрап алып беремін деген. Кімде кім егерде 200-лықпенен өз жерге киініп үйінде жалаңаш жүретін, ол жалаңаштықпен келетін болса өріс болмай, оларға өз жерден қасірет жүктеп жіберемін деген. Сондықтан енді ағайын, бұны аруақтарын аманат деп түсініңіздер. Бұл енді бұл киелі үлкен бір орын, ойпат, ошақ. Бұл жерде ауа райында өзгерісі болады, бұл жерде бұлақтар да ашылады. Сондықтан бұған жәрдем беремін дейтіндеріңіз болса, кесене салуымыз керек. Әлі бұл жерге мына жатақ орын салуымыз керек. Біздерге қазіргі мына түсіп жатқан осы түсі жортып жатыр, енді ол өз үшін бекітіп жатыр. Құран хатым оқытып жатыр, оның бәрін Құдай Алла Тағала есептесіп жатыр. Сол қаражатпен біз осындай істерді атқарып жатырмыз. Және Тәңір қалау қорына әркім өзінің қалауымен садақа беріп жатыр. Осындай үш түрлі топ бар. Бірінші топ мынау осы ата жолында түс жортып, Құран хатын шығарып, жеті атаға жалғанып, және жұртты жетелеп жатқандар ол бірінші топтар. Екінші топ, бұл енді екінші топ өздері үшін Құран хатын шығарып, яғни бұлар өздері үшін Құран хатын шығарып, аруақтарға жалғанып жатқандар. Олар екінші топ мінекей. Үшінші топ бар, бұлар енді бұл Құран хатынмен шаруасы жоқ. Тек қана бұлай түс жортады, әйтеуір тыңтынып тұрады. Сонан кейін жаңа екінші топқа қосылатын, бірінші топқа қосылатын өздері ерікті түрде Тәңір қалауына, қорына ақша салып жатқандар. Олар да солай жалғанады. Бірақ Тәңір қалауына ақша салып жатқандардың ішінде ол енді мына үшінші топқа жататындар бар. Ешқандай дәретті білмейтін, ешқандай білмейді, әйтеуір бірақ сауап үшін Тәңір қалауына салып жатқандар. Осы
осы екі қор арқылы біз енді қалған істерді атқара береміз. Қазір енді зікір салып, Қабанбай батырдың аманатын алып, бұл жорық енді осы менен қайта күшіне мінді, ата жолы аяғынан тұрды деп есептеуге болады. Соған қосылам дейтіндер ертерек халыққа мінекей зираттаңыздар, Абылайхан ата бар, Қабанбай батыр бар, осы жерден хикметтеріне жолығыңыздар. Сонан кейін барып мінекей қазір Түркістан бар, Арыстан ба бар, бастарын тазарту керек, құрбандық шалып осындай мына кірлік қалып деп жатыр. Енді ол амалдарды айта береміз әрі қарай. Әзірге мына осы тың жерлерден қуат алуға халық енді осы ниеттенген дұрыс. Сонымен бірге тағы айта кететін, бұл жерге келетін жол, біз жаңа төбін мына жол арқылы келеді. Жоғарыдан келіп жүруге болмайды. Төтесінен мына Дружба достық станциясына келіп 18 шақырым көлік жалдап келіп осы жерге жараттап кейін қайтып кетуге болады. Ол бір жолы. Екінші жолы енді хабарласып Қабанбай батыр ауылы арқылы құрбандық шалып түнеп сол жерден көлік жалдап осында келіп келуге болады. Ол да бір Қабанбай батыр ауылына келу енді ол оңай, автобус келеді. Алакөлге келіп жатқандар көп, Алакөл арқылы келуге болады. Осы жолдар ал тікелей көлікпен келем дейтіндер болса енді екі жағынан да ол жол ашық. Өздеріңіз енді бұны мына бейнежазбадан түсіндіріп өттік жолды, қалған өздеріңіз қайтарда тағы да белгілерімізді қойып кетерміз. Ал енді жақсы. Көлдерінде жалаңаш көлдерінде жатқан бір туғандарымыз, арбақтардың, ата-аналарымыздың, батырлардың, даналардың рухтарына. Ал қабыл болсын бәрлеріңізге де. Қабанбай батыр мен оның ерген сарбаздарының алда қолдауын беріп сапарымызға сәттілік, жолдарымызға оңдылық беріп ата жол ақ жолымызды халқымызды елімізді бағзы отырып халқымызды елін алып тәубеге келуге нәсіп етіп Қабанбай батырымыздың сарбаздарының арттары шырақтарын жанып халқымыздың алла тағала қазақ жұртшылығына айналуға нәсіп етіп я рабыз алла біздерге Қабанбай батырымыздың батылдығы мен атылған көрегендігін Қабанбай батырдың ер жүрек жауларына деген қайсарлығын біздерге алла тағала нәсіп ете көр рабиин надина фи нахасая фахрет хасанатан хиннаган рахмат я алла енді бұны қарагерей Қабанбай батыр зираты болып аталады ғой енді осы қорымы болады яғни айтқанда зират емес бір жерде қорымы болады бәрін белгілеп кеттік зираттың жолын көрсеттік енді әрі қарай енді бұны кім дәлелдейді қалай дәлелдейді деген сұрақ отырады да бұл құдайдың ісі біз бұған біздің оған құдіретіміз жетпейді құдай қалай құдірет көрсетеді солай халық бұл жерге ағылатын болады қалған енді бізге тек тілекші болып отыру
келетін енді келем дейтін пенделер болса, қағида белгілі, жолды көрсеттік, келіп зираттауға болады. Әрі қарай бұл жерде енді кесенесін, Қабанбай батырдың кесенесін тұрғызды, едіреп қолға алу керек. Оған соған жәрдем берем дейтін болса, соған бір үлесін қосам дейтіндер болса, онда әйтеуір тәңір қалауы қоры бар, ата жол қоры бар, сол арқылы атқаруға болады. Оның да амалын жасаймыз.